1961 жылы Халықаралық театр институты Вена қаласында өткен 4-ші конгресінде 27-ші наурызды Халықаралық театр күні деп бекітті. 80 жылдан астам тарихы бар қазақ өнерінің қарашаңырақтарының бірі Семейдегі Абай театрының да ұжымы бұл күнді ерекше атап өтті. Бұл ғимаратта қазір Федор Достоевский атындағы орыс драма театры, Дариға жастар театры да еңбек етуде. Өнер ордасының басшылығы бүгін ең үздік әйел образы, ең үздік ер адамның бейнесін сомдаушы аталымы бойынша сыйлықтар тағайындап театр әртістері марапатталды. Театр майталмандарына мәдениет және спорт министрлігі жергілікті атқарушы билік тарапынан да дипломдар табысталып, ақшалай сыйлықтар берілді. Көрермен талғамы биіктеп келеді, сондықтан біз олардың талабына сәйкес туындылар сахналауды мақсат етіп келеміз, дейді ұжым мүшелері. Бүкіл өнерсүйер қауымды театрдыға келіп, біздердің спектакльдерімізді көріп жүрген жанашыр, ең жақын көрермендерімізді осы ұлы дүбір тойменен, Халықаралық театр күніменен құттықтаймын.